Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Бумажный доллар. Бізде бүгін наконец-то видео түсірейін деп жатырмын. Себебі мен видео түсірмегеніме уже 3-4 ай болып қалды. Вот мен бумажный жасағым келмеді, видео түсіргім келмеді. Еріндім және де сабақ болды. Бүгін менде бір новинка, бұл бізде коллекция мусор. Бізде 8 пакетик бар. Вот осындай пакетиктер. Мусор түседі, қоқыс, бутылка, тамақ және де қағаз деген сияқты. Таңдай салайық сразу. Давайте мына пакетик таңдаймыз. Вот. Осы пакет типа бұл жерде мусорды далаға тастауға болмайды, ал мусорды мусорный ящиктерге тастау керек деген сияқты сурет. Келесі коллекция призрак. Және де бүгін екі коллекция аяқтаймыз. Ол бізде колечко және суши. Давайте призрактан мынау жасыл таңдайық. Сосын коллекция маркер. Осы новинка болу керек, алдыңғы ненің или мынау екеуі по-моему бірге. Так. Маркер. Мынаны алайық. Ұзын пакетиктер. Ногти. Мынаны алайық, ең басында тұрған. Сосын авокадо. Авокадода 4-ақ пакетик қалыпты. Давайте мына розовый пакет алайық. Бәрі жасыл себебі. И бірақ розовый. Колечко аяқтаймыз және де суши. Каталогым сағынып кеттім ғой. Так, бірінші бізде, по-моему, коллекция колечко или суши, білмеймін. Макияж, облако, лама. Колечко. Біз пакетик. Пакетик ашпағаныма ұзақ болғаннан кейін андай күшті болады. Пакетик ашылмады. Так, номер әрине 7. Осындай қара бұлтпен сұр аспан сияқты колечко түсті. Сақина. Біз бұны жабыстырамыз. Так, қазір ашып алайық. Бұл бізде сондай самоклейкамен жасалған болатын. Өте күшті. Так, 7-ші номерге жабыстырамыз. Өте әдемі болды деген ойдамын. Өкінішке орай біз уже аяқтап қойдық бұл коллекцияны. Маған ұнайды. Әсіресе мынау сүйкімді және мынау и мынау болды. Так, суши тоже аяқтаймыз. Біздің сумочка, пакет емес. Номер 3. Бізде бұл осындай суши, по-моему, красный икрамен. И және осындай соуспен. Обычный суши бар, қарасақ. Ашу қиын ше просто. Ұзақ тұрғаннан кейін вообще қиын деп ойлаймын. Қиын болмайды деген ойдамын. Ой. Номер 3-ге жабыстырамыз. Бұл да өте күшті коллекция, маған өте ұнайды. Өкінішке орай бітеміз. Сырттан шығып жатқан дауыстарға мән бермеңіздер, үйде адам көп просто. Вот. Өкінішке орай біттік. Так, енді келесі коллекция бізде призрак. Вообще маған ұнамайтын коллекция. Ну, сонда да ашамыз. Біздің пакетик. Бізде вот осындай пакетик. Сырты бұлғанып қалған. Так, номер 2 ашамыз. Сүйкімді екен, жүрегі бар шекесінде. Аша алайын. Так, аштым. Номер 2 вроде. Иә. Күшті. Келесі коллекция авокадо. Біздің сондай күшті. Ашайық. Так, қайшы қазір. Міне қайшы таптым. Так, ашайық. Қараңыз. Бүт күшті болып ашылу керек. О. Мына жерде ашайық. Ешкім көрмей тұр. Ой, нормально. Так, бізге номері 6. Арна жазыларға мән бермеңіздер. Бұл бізде осындай пенал. Қазір жабыстырамын. Ашып алайын. Так, ашылмайды. Так, ашайық. Тағы сырттан шығып дауыстарға мән бермеңіздер. Так, 6. Қайта жабыстырамын. Ладно, башетке қарай жабыстыра берейін, астыға. Өте күшті болып келе жатыр. Келесі коллекция бізде, по-моему, маркер. Ногти. Так, біздің пакетигіміз мынау. Қазір ашып жабыстырамыз. Күшті ашылды. Бізге осындай номері 1 жүректің суреті бар тырнақ түсті. Өте, ой, өте әдемі. Номері 1. Әдемі болғаннан кейін де ойлаймын, или білмеймін. Бірақ маған өте қатты ұнамайды. Міне. Келесі коллекция бізде маркер. Қандай маркер екен, маған өте қызық. Почти ашық тұрады. Так, бізде бүгін осындай көк түсті маркер түсті, номері 5. Неге жабыстырамыз? Так, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Осы жаққа жабыстырамыз. Былайынан. Ашайық қазір. Ой, скотч ашылып кетті. Так, ашып көреміз қазір. Иә, осылай. Бұл скотч ашылып кеткен, жек көремін. Былай лақтыра, ой, то есть жабыстырамыз. 1, 2, 3, 4, 5. Так, лақтырамыз деп қоямын. Так. Неге түзу тұрмай? Вот осылай күшті болды. Өте күшті болып келе жатыр, маған ұнайды. Келесі коллекция бізде новинкамыз. Мынау біздің пакетик. Қазір если бізге тамақ түссе, осы жаққа жабыстырамыз. Еда деп тұр. Қағаз түссе, бумага деген жерге жабыстырамыз. Бутылка, либо пластик, то есть пластиктан жасалған заттар түссе, бутылкаға жабыстырамыз. Бізге не түседі екен, маған қазір қызық болып тұр. Осындай пакетик таңдағанмын. Ашу қиын сияқты. Мен бұны ПВА клеймен жабыстырдым. Былай жасасам. Күшті. Так, бізде пластикадан жасалған зат, то есть бутылка, баклажка түсті. Номер жоқ. Жабыстыра береміз. Былай, былай, вот. Так, енді жабыстырамыз. Мен бұны осылай қиғашын жабыстырайын. Так. Бұл коллекция қатты ұнамайды, бірақ нормально сияқты. Күшті. Так, новый наклейка болған екен, андай ұнайды маған. Осылай жабыстырамыз. Ой. Осындай бізде наклейкалар түсті бүгіндікке. Тез-ақ что-то болып кетті. Сонда біз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пакетик аштық. Келесі видеода 2 новинка, либо 1 новинка болады деп ойдамын. Осымен видео аяқталады. Бәріңізге пока.